Қайырлы кеш, қымбатты көрермен, аздаған үзілістен соң баспанаға бағыт бағдарламасы эфирге қайта оралды. Баспана нарығында болып жатқан соңғы жаңалықтардан үнемі хабардар болғыңыз келсе, әр аптаның дүйсенбі, сейсенбі және сәрсенбі күндері кешкі сағат 20:30-да хабар арнасын қосуды ұмытпаңыздар. Байқағандарыңыздай, бағдарлама енді аптасына 3 рет тікелей эфирде шығады. Әдеттегідей үйлі болудың түрлі жолдары мен ең маңызды әлеуметтік тақырыптарды қозғап, көрермен көкейінде жүрген сауалдарға жауап беруден жалықпаймыз деген келеді. Ал тікелей эфир тізгіншісі мен Дәулет Төлеутайұлы. Жаңа кіріп келген 2021 жылы баспана нарығында не өзгеруі мүмкін? Үй бағасы қандай жағдайда арзандайды? Ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың зейнетақы қорындағы қаражатты баспананың бастапқы жарнасына пайдалану туралы шешімі баспаналы болу мүмкіндіктерін арттыра ма? Зейнетақы қорындағы ақшаны кімдер шеше алады? Қандай талаптары бар? Жаңа жылдағы алғашқы бағдарламамызды осы сауалдарға жауап іздейміз. Ендеше алдағы жарты сағат ішінде бізбен бірге болып өзіңізге керек ақпаратты түртіп отырыңыз. Баспанаға бағыт бағдарламасы әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс істеуде. Тақырыпқа сай сұрақтарыңыз болса 75-76-56 немесе 75-76-30 нөміріне қоңырау шалыңыздар. Елорданың коды 71-72, сонымен қатар 8-747-575-76-30 WhatsApp нөміріне де сауалдарыңызды жолдауға болады, хабарласыңыздар. Былтыр әлемді жайлаған пандемияға қарамастан тұрғын үй нарығында бағаның қарқынды өсуі байқалды. Ұлттық статистика бюросының мәліметіне сүйенсек, елімізде өткен жылы бастапқы үйдің шаршы метрінің құны 7%-ке қымбаттаған. Ел аймағындағы 12 қалада жылжымайтын мүлік бағасы өскен екен. Мәселен, Павлодарда баспана 18%-ке, Ақтөбеде 16,5% болса, көкшетаулық үйлердің құны 16%-ке көтерілген. Сонымен қатар, бірінші санаттағы үйлердің бағасы Нұрсұлтанда шаршы метріне 392.700 теңге болса, ал Шымкентте үйлердің шаршы метрі 336.400 теңгеге сатыла бастаған. Айта кету керек, қайталама нарықтағы үйлердің бағасында да өсім байқалады, яғни бұны біз ауызекі тілде вторичка деп үйреніп қалған. Мәселен, 2020 жылдың 1990 айында алматылық үйлердің шаршы метрінің құны орташа есеппен 457.850 теңге болса, Нұрсұлтан қаласында 351.700 теңгеден сатылған екен. Сәйкесінше жалға алу және беру кезінде де өсім байқалған. Еліміздің бас қаласы Нұрсұлтанда шаршы метріне 2919 теңге болса, ал Алматы қаласында шаршы метрінің бағасы жалға беруі 2344 теңге төлеп отыруға тура келеді. Жалпы 2020 жылы тұрғын үй құрылысына 15 миллион шаршы метр бөлінді. Бұл 2019 жылға қарағанда 14,5%-ке көп. Сонымен қатар тұрғын үй құрылысына 2 триллион теңге инвестиция тартылған екен. Сондай-ақ 150 мың баспана пайдалануға берілді. Биыл бұл көрсеткіш еселеп, баспаналы болатындардың қатары көбейеді деп сенеміз. Жаңа жылда Үсеновтерді үйлі болудан үмітті. Бұған дейін олар тапқан табысының бір бөлігін баспаналы болуға бағыттауды әдетке айналдырған жас отбасы қаражат жинаудың әдісімен бөлісуге дайын. Оны бейне материалдан бірге көрейік. Үсеновтердің шаңырақ көтергеніне 2,5 жылдай болды. Баспаналы болуды мақсат еткен жас отбасы ең алдымен тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен депозит ашып, тапқан табысының бір бөлігін жүйелі түрде жинауды әдетке айналдырған. Жолдасымыз екеуміз арнайы бірге барып шот аштық. Ең басында аз-аздан салдық, кейіннен өзіміздің үйіміз ғой деп шығындарымызды барынша азайтып, көп сумамызды барынша сол шотымызға салып отырдық. Қазір енді кішкентайымыз қатайып қалғаннан кейін өзімде жолдасыма қолғабыс ретінде жұмысқа шықтым. Ай сайын белгіленген өзіміздің сумамыз бар, соны шотымызға аударып отырамыз. Үй алуды армандап қана қоймай, мақсатқа айналдырып, сол жолда әрекет етіп жүрген отбасы көпшілікке үлгі боларлық. Қазір енді отбасы банкі деп жатыр ғой. Біз осы 2020 жылды аяқтадық, белгіленген, межеленген сумаға жеттік. Енді бұйырса осы февральдің аяғында мемлекеттік премияға да іліктік, аяқ жағында екеумізге де бірдей бөлек 111 мыңнан қаражат түседі. Ендігі алдағы мақсат осы кішкентай қызымызға жеке депозит ашып,
ақша жинақтасақ деп отырмыз. Кейіннен осы жылдың аяғында берса, сол үш шотты біріктіріп, үй алсақ деп отырмыз. Жастар қалаған баспанасына қол жеткізсін деп, біз де ақ жарма тілек білдірдік. Көріңіздер, құрметті көрермендер, үйге ақша жинайын деген ниет болса, міндетті түрде жиналады. Ал үйі жоқтың көңілінде алтын сарай жүреді дейді. Үйден үмітті жандардың барлығына алтын сарайдай баспаналы болуды бұйыртсын. Былтырғы жылдағы үй бағасына шолу жасап шықтық. 2021 жылы баспана нарығында не өзгереді? Үй бағасы арзандауы мүмкін бе? Әрине, жыл сайын үй бағасы қымбаттамаса арзандап жатқан жоқ. Жылжымайтын мүлік арзан не қымбат болуы ең алдымен елдің экономикалық жағдайына байланысты екенін ескерткім келеді. Сонымен қатар әлемдік экономикалық жағдайлар, мұнай баррелінің құны, доллардың өсіп не көтерілуі, кемуі, әртүрлі санкциялар тікелей әсер етеді. Ал отандық жылжымайтын мүлік нарығындағы баға, орташа айлық табыстың көбеюі, құрылыс материалдары және түрлі ипотекалық бағдарламаларға да қатысты болып келеді. Әр жылдардағы статистикаға мән берсек, елімізде жыл сайын үй бағасы орта есеппен 6-10% аралығында өсіп отырады екен. Бұл экономикасы дамып келе жатқан елдердегі қалыпты құбылыс. Егер құрылыс материалдары өз елімізде шықса, тұрғын үй бағасы әлдеқайда арзандайтын еді. Өйткені құрылыс материалдарының 36% шетелден әкелінетін шикізаттар екен. Импортталған құрылыс материалдарының бағасы жаңа пәтер құнының 70%-не әсерін тигізеді. Әсіресе құрылыс материалдары көктемде құрылыс басталған уақытта қымбаттайды екен. Көктемде құрылыс заттары қымбаттап қана қоймай, үй саудасы да қыза түседі. Ал сұраныс артқан сайын баспана бағасы да қымбаттайтыны түсінікті. Сонымен қатар зейнетақы жарналарын үй алуға пайдалану да көпшіліктің баспаналы болу мүмкіндігін арттырады деп ойлаймыз. Жылжымайтын мүлік нарығындағы өзге де сауалдарға жауап алу үшін біз Қазақстан Республикасының біріккен риэлторлар қауымдастығы директорларының кеңесінің мүшесі Жәрдем Ақбисеновпен арнайы Skype арқылы байланысқа шығып отырмыз. Жәрдем мырза, қайырлы кеш. Сіз бізбен тікелей байланыстасыз. Жәрдем мырза, дауысыңыз естіліп тұр ма сізге? Уағалейкум ассалам. Сізге енді бірден сауалымды қояйын. Сіз маман ретінде, өз саласының үздігі ретінде қояр сауалым мынандай. 2021 жылы, яғни биыл, баспана нарығында қандай өзгерістер болуы мүмкін? Рахмет сұрағыңызға. Енді 2021 жыл мына өткен 20-шы жылғы пандемиядан кейінгі үлкен үміттерді мойнымызға артып отыр. Мына Қазақстан біріккен риэлторлар қауымдастығының ассоциациясы осы халыққа қызмет көрсету мақсатында сатушы менен сатып алушының ортасында дәнекер болып жүрміз. Міне осы салада жұмыс атқарғаннан кейін халықпен бетпе-бет жүздесеміз. Сатушы мен сатып алушының ортасындағы екеуара ортақ мәмілеге келуге ұйытқы болудамыз. Бірақ 2021 жыл жақсылығымен келеді деген үмітіміз бар. Пандемияға байланысты халықтың көпшілігі осы өткен жылы сауда жасай алмады. Осы пандемия бітсін, карантиннен шығайық деген үмітпен ертеңгі күнге үміт артып жүрді. Енді 2021 жылы негізі нарықтағы бағаның осы 20-шы жылы бағаның көлемінде қалуы мүмкін деген тұжырым бар. Қазақстан ұлттық экономика министрлігінің болжамы бойынша 5-8% арасында осы бірінші санаттағы тұрғын үйлер, әсіресе жанға жайлы пәтерлер, оның ішінде элитті, бизнесті, комфортты үйлердің бағасы қымбаттауы мүмкін. Ал енді эконом-класс дейміз, эконом-класс, стандартты класстағы үйлердің бағасы сол бірінші 90-да аса қымбаттамайды. Енді екінші 90-да осы мына құрылыс материалдарының қымбаттауына байланысты жаңа өзіңіз айтып кеткендей. Көктем сол, көктемде қымбатшылық күтеміз. Солай ғой. Иә, көктемде сол наурызда қымбатшылық басталады. Енді маусымның басталуы осы көктемге келіп тұр ғой. Сондықтан енді осы наурызда қымбатшылық
аса көп қымбатшылық болмайды. Жәрдем мырза, біз қазір бағдарламамыздың екінші бөлімінде зейнетақы қорынан ақша алу жайлы айтамыз. Бізде статистикаға сүйенсек, 721 мың ел азаматы зейнетақы қорынан ақша алуға мүмкіндіктері бар. Сол ақшаның басым бөлігі әрине осы үйге, үй сатып аламын, бастапқы жарнаға жұмсаймын деген халықтың басым ниеті осында енді. Дәл осы нәрсе сұранысты арттырып, жаңағы үйдің бағасын қатты қымбаттатып жібермей ма деген бізде енді сауал бар, бір жағынан қорқыныш та бар. Сіз өзіңіз не дейсіз? Негізі қазір соған енді арқа сүйеп, сол соған үміттеніп отырған көп біздің мына сатып алушы клиенттеріміз сол осы ақшаның берілуін күтіп отыр. Нақты бірақ бұл бағдарлама егер жүзеге асқан жағдайда жаппай жаңа 721 мың біздің отандасымыз үй алатын болса, бұл да бағаның көтерілуіне өзінің септігін тигізеді. Бұны ешкім жоққа да шығара алмайды. Негізі Қазақстан бойынша бүгінгі күні тұрғын үй нарығында 11 бағдарлама жұмыс жасап жатыр. Енді бұл 11-ші бағдарлама болып енсе, онда үйдің, тұрғын үйдің бағасының көтерілуіне әсер етеді. Бірақ ол аса қымбаттап кету мүмкін емес. Аса қымбаттап кету мүмкін емес. 5-7 әрі кеткенде 10%-ға дейін қымбаттар, одан артық қымбаттамайды. Себебі халықтың қолында нақты ақша жоқ. Бүгінгі күні бұл бағдарлама бойынша үй алу үшін де өзінің алғашқы төлейтін жарнаңыз болу керек. Егер сіздің жарнаңыз 5 миллион болса, 10 миллион болса, міне бұндай онда да шектеу қойылып тұр. Мәселен, егер сіздің есеп шотыңызда 7 миллион болса, сіз оның тек қана 2 миллион ғана аласыз. 5 миллионы қалу керек. Нақты бұл кейбір ел азаматтарында сол ақшасы 150 мың ғана асып жатыр екен шектік нормадан. Енді 150 мың теңгесі асқан адам мүмкін емге ғана жұмсай алатын шығар. Енді әрине үй ала алмайтыны сөзсіз. Ал пандемия баспана нарығына қалай әсер етті? Үй алуға сұраныс азайып қалмады ма? Әлде осы пандемия үйдің бағасын қатты қымбаттатып жіберген жоқ па? Осы пандемияда көбі бір үйге деген құлшыныс пайда болған сияқты, карантинде үйде отырып қалып, әсіресе жалдамалы пәтерде тұрып жатқан азаматтар арасында мен бұл үйде үлкейткім келеді, кеңейткім келеді, бұл үйде тұрмаймын, басқа үй алғым келеді деген сияқты, өзіндік бір жанталаста болған сияқты. Сіз қалай ойлайсыз? Негізі сұрағыңыз орында, мына біздің Алматы қаласында енді осы жастардың көбі көп шоғырланған қала ғой, Қазақстан бойынша Алматы. Алматы, Астана, Шымкент қалаларында жас семьялар оқу бітіреді, үйленеді, отбасын құрады, үй болғысы келеді. Алғашқы жарналарын сол ата-анасының жинап берген ақшасына алғашқы жарнасын құйып, ипотекаменен үй алып жатқандар көп. Міне, ипотекаменен осы 2020 жылы біраз отбасы үйлі болды. Әсіресе жастар жағы. Міне, ипотека арқылы үй алудың нәтижесінде бағада мына вторичный рынокта дейді ғой, вторичный рынокта кішкене баяуланып қалды. Первичный рынок дейді, жаңа алғашқы жаңа үйлердің бағасы жақсы өтті де ипотекаға. Вторичкінің бағасы бәсеңдеді. Яғни халық арасында жаңа үйде тұрғысы келетін адамдар қатары артты деген сөз ғой. Ескі үйде тұрғысы келмейді көбі. Қатары артып отыр. Себебі жаңа үйдің бағасы менен екінші сатыдағы үйдің мына вторичкадағы бағасының екеуі бірдей болып тұр. Халықтың, жастардың көпшілігі жанға жайлы, жақсы, өздерінің көңілінен шығатын сондай балконы бар, кең, сапалы салынған үйде, мына сондай үйде қалайды мысалы жастардың көбі. Сондықтан олардың жаңа арманына ешкім шектеу қоя алмайды. Ең бірінші ата-анасы да осы жас отбасыларымыз жақсы үйлі болса екен дейді. Соған талаптанатын жастарға қолдау көрсетіп жатыр. Міне осыдан кейін пандемияның кезінде көп үйлердің бағасы тоқтап қалды, өтпей қалды. Мына Алматының айналасындағы іргелес мысалы Жаңатұрмыс, Қырғауылды деген үлкен жақсы самал жел соғып тұрған жерлерде үйлердің бағалары өтпей қалды. Себебі пандемия болды, карантин болды да риэлторлардың көп үйлерін шығып көрсете алмады, сатып алушы Алматыға келе алмады. Сондықтан енді осы 21-ші жылға қазір телефонменен хабарласып отыр біздің қауымдастыққа.
қазір жаңа жылдан кейін сұраныс артып, сіздерде де жұмыс жанданып жатыр ғой, мен түсінгенім бойынша. Ал енді сол баспананы қай мезгілде алған тиімді болады? Тиімділігі жағынан, енді баға жағынан да айтсақ та, сосын үйді қалай сапа жағынан, мысалы кейбір адамдар айтады, қыста қазір кезде алу керек дейді, себебі қыста мына жылу жүйесін байқауға болады, су құбырлары қатып қалмай ма, терезеден жел келмей ма, соны білуге болады деп кейбір адамдар қыста дейді, ал кейбіреулері көктемде дейді, қар ерігенде дейді, кейбір адамдар бар жазда деп жатады. Сіз не дейсіз? Негізі мына сауданың жүретін уақыты жаз мезгілі ғой. Жазда тұрғын үйлер көп сатылады. Енді мына риэлторлық салада жұмыс жасап жүргеннен кейін қыста осы қыста негізі алған үйді дұрыс. Мен өзімді сол қыста үйді сатып алуға кеңес берер едім. Жазда үйлерін сатып алған адамдардың көпшілігі ой мына қыста деген мына үй жылымады, газдан шығын көп кетіп жатыр, төбесі жылы ұстамады. Иә, шағымдар көп. Ондайларға біздер айтамыз, жаңа сіздің айтып отырған пікіріңізге толық келсем, себебі қыстың күні жылы үй ол жазда да жақсы, жанға жайлы. Қыста ол үй жылы болса, сен көңіліңде жылы, келген қонағыңда жаурамайды, жайдары мінезбен жүресің. Негізі ол қыста сатып алған дұрыс. Қыспен осы қазір енді сауданың жанданатын уақыты мына ақпан айының соңынан бастап, осы мына үйді жақсы тексеріп алам деген адамдар ақпан айының 15-нен кейін сол наурыздың соңына дейін осы сонда үйлерді тексеріп алады. Жақсы үй таңдап алуға мүмкіндіктері көбірек болады дейсіз ғой, иә? Жәрдем мырза, біз енді тікелей эфирдеміз. Сіз уақыт бөліп сауалдарымызға жауап бергеніңізге рахмет. Халықтың баспаналы болуына өзіңіз жәрдемдесе беріңіз деп айтқым келеді. Құрметті көрермендер, біздің сауалдарымызға жауап берген Қазақстан Республикасының Біріккен риэлторлар қауымдастығы директорлар кеңесінің мүшесі Жәрдем Ақбисенов болды. Ал қазір халықтан сауал бөліміне кезек берейік. Жаңа жылдың басты жаңалығының бірі ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың зейнетақы қорынан ақша алуға болатынын растайтын тиісті құжатқа қол қойды. Осы орайда баспанаға бағыт бағдарламасының инстаграмдағы парақшасына да көптеген сауалдар келіп түсе бастаған еді. Мәселен, Бегайым аккаунтының иесі 2008 жылдан бері жұмыс істеймін, мен зейнетақы жинағындағы қаражатты жұмсай аламын ба десе, Аселинка есімді көрерменіміз несиені төлеуге алуға бола ма, басында сол сұрақты көтеріп еді деген сауал жолдапты. Ең алдымен зейнетақы жарналарын қандай жағдайда пайдалануға болатынын атап өтейік. Үйдің бастапқы жарнасына алуға болады, жер алуға, үй алуға, үйге жөндеу жұмыстарын жүргізуге, емдеуге және де жеке инвестициялық компанияларға жұмсауға болады. Бір айтақ кетерлігі, үйге жөндеу жұмыстарын тек осы зейнетақы қоры арқылы алған үйдің жөндеуіне ғана пайдалануға болады. Яғни сіздің дәл қазір үйіңіз бар болса, сол үйіңізге жөндеу жұмыстарын жүргізе алмайсыз деген сөз. Сіз тек жаңа үй аласыз, зейнетақы қор ақшасына сол артылған ақшаға ғана жөндеу жұмыстарын жүргізуге болатынын түсіндіріп өткім келеді. Зейнетақы жинақтарының бір бөлігін пайдалану үшін азаматтар ең алдымен өз жинақтарын тексеріп, жеке зейнетақы шотында алуға қол жетімді соманың бар екеніне көз жеткізуі тиіс. Оны біз npf.kz сайтының қосымшасынан көруге де болады. Қазір енді көріп тұрсыздар. Жақсы, мен тақтамды қосқанша бізде көрерменімізде хабарласқан екен. Қояр сауалы бар сияқты, тыңдап көрейік. Саламатсыз ба, қайырлы кеш, сіз тікелей эфирдесіз. Сізді тыңдап тұрмын, сауалыңыз болса. Алло. Я, я. Алло, Дәулет Төлетайлы. Ассалаумалейкум. Мына мен мысалға мұнай компаниясы жұмыс істеймін, бізде зейнетақы қоры міндетті және кәсіби болып екі жарна төленеді. Яғни 10% және 5%. Біз енді сол 31 жастағы өзіміз жарнамыз, белгілі жарнамыз бар. Алатын сол себепті сол ақшаны
екеуінің қосы, бейне, міндетті мені кәсібейдің қосынсынан жиналған сумыны ала аламыз ба? Деттек, міндеттіден ғана ала. Ол екеуінде қосып алалас, сонымен қатар, сіз міне дәл қазір үйіңізде электронды цифрлы қолтамбаныз арқылы npf.kz сайтына кірген жағдайда инвестициялық табыс дегенде бар, я, байқасаңыз. Сол инвестициялық табыс барлығы қосып есептелінеді. Соның барлығы қосылған кезде сіздің жасыңызға сәйкес қанша ақша артылады, содан артылған соманы ғана соманы алуға мүмкіндігіңіз бар. Және де айттық, я, одан 10%-тік салық салуға алуға міндеттелесіз, бірақ ол 10%-тік салықты 16 жылға рассрочка дейді ғой, енді бөліп төлеуге мүмкіндіктеріңіз бар. Түсінікті ғой, я? Сауалыңызға жауап берем деген ойдамын. Тағы да бір сұрақ бар еді. Мына бұл жаңағы не қолға беріле ме, или ақша? Жоқ. Бұл ақша беру, ақша алу процесінің барлығы бізде бір ғана оператор лицензиясын алды. Ол бұрынғы тұрғын үй құрылыс жинақ банкі. Әрине, 2021 жылдан бастап бұл банкты біз отбасы банк деп барлығымыз айтуды үйрене бастайық. Банкты ребрендинг болды. Ақшаның алу процесі барлығы онлайн түрде отбасы банктың мобильді қосымшасы немесе арнайы сайты арқылы жүзеге асатынын ескерткім келеді. Әрине, банк айтты, 8 қаңтардан бастап біз бере өтінім қабылдаймыз деді. Өкінішке қарай техникалық ақауларға байланысты әзірге өтінім беру басталған жоқ. Мен ойлаймын, алдағы аптада міндетті түрде ол басталады. Сондықтан ақшаны сіз қолма қол алмайсыз, барлығы банкинг арқылы жүзеге асады. Отбасы банк арқылы. Бізде тағы да хабарласқан көрерменіміз бар екен. Сауалын тыңдап көрейік. Қайырлы кеш, сіз тікелей эфирдесіз. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Үйіңіздегі теледидардың дауысын сәл бәсеңдетіп қойсаңыз, маған жаңғырық естіліп жатыр. Жарайды. Атырау қаласынан, Құлсар қаласынан есімім Дархан болады. Сізге қояйын деген сұрағым. 7-20-25 бағдарламасы алғым келеді алдағы уақытта. Соған байланысты зейнетақы қорындағы үстіндегі, яғни рұқсат етілген сумманы алғашқы жарна ретінде ала аламын ба? Әрине, алғашқы ретінде бастапқы жарна ретінде ала аласыз. Егер де бастапқы жарна жетпей жатса, тағы да үстінен өзіңізге де қосуға мүмкіндігі бар. Сондықтан да 7-20-25 бағдарламасы аясында сіз білесіз, я, нарықта бізде 8 банк ипотекасын береді, су жаңа үйді ала аласыз, және де тіпті артылған ақша болып жатса, оған жөндеу жұмыстарында жасауға мүмкіндіктеріңіз бар. Тағы да бір көрерменіміз бар. Енді зейнетақы қорындағы ақша десек, атыраулықтардың барлығы хабарласып жатыр. Білем, сіздер телефонға тыным болмай жатыр деп, мен мағанда ескертіп жатыр. Себебі осы зейнетақы қорындағы басым бөлік ақшаны әсіресе мұнай саласындағы қызметкерлер алатыны сөзсіз. Жақсы, сауалыңыз, сіздің бірден сауалыңыз қойсаңыз, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Алло. Алло, саламатсыз ба? Сіз тыңдап тұрмын. Қай өңірденсіз? Мен Нұрсұлтан қаласынан. Нұрсұлтаннан, сауалыңыз. Мен сұрайын деп едім, мен жолдасым пенсияға шыққан, сол пенсионный накоплениесін ала алмадық, енді соны алуға бола ма? Май айында 2 жыл болады. Зейнетке шыққанына 2 жыл. Сіздің жолдасыңыз әскери саланың қызметкері ме, әлде 65 жаста ма қазір? Өзінің жасымен шықты ма? 65 жаста жасымен шықты, иә, жасы. Ал зейнетақы қорындағы ақша қанша жатыр? Зейнетақы қорында қазір қанша ақша жатыр еді ол кісіде? Мөлшерімен 7 миллиондай ақшасы бар. Бұл жерде сіздер зейнетақыны сақтандыру қорына өткіздіңіздер ма? Яғни аннуиттік төлем алу немесе арнайы қорларға? Жоқ, ешқандай қорларға өткізді дегенді айтпады. Тек қана пенсияға шықты, енді ай сайын сол пенсиясына біраз ақша қосатын сияқты. Ал қалғанын енді берген жоқ сол қолына. Өкінішке қарай жаңағы зейнетақы қорын сіз арнайы сақтандыру компаниялары арқылы сақтандырмасаңыз, ол ақшаны алуға келмейді өкінішке қарай. Сондықтан да сіздің де сауалыңызға жауап бердім деген ойдамын. Құрметті көрермендер, хабарласыңыздар. Енді сұрақтарыңызға жауап бермес бұрын мен npf.kz сайтын көрсеткім келеді. Жаңағы айтып жатқан әңгімеміздің барлығы осы сайт арқылы көре аласыздар. Бірақ сіздерге бірден ескерткім келеді. npf.kz сайтына
кірген кезде жоғарыда кіру батырмасы бар. Кіру батырмасы басқан кезде жеке кабинет шығады. Бірақ бұл жерде жеке тұлғаның кабинеті деген кезде сіздің қолыңызда міндетті түрде электронды цифрлы қолтаңба болу керек. Себебі мен қазір жеке кабинетті басқанымен интернетте шығып жатыр. Мынаны басайын. Көріңіздер ғой, ЖСН-імді теремін, және де паролімді теремін. Осы пароль арқылы кіреміз, бірақ ол үшін міндетті түрде, міне, мына жерде батырма тұр, вход по ЭЦП, электронды цифрлы қолтамба керек. Ал сіздің қолыңызда электронды цифрлы қолтамбаңыз болмаса, сіз оны арнайы, мынау халыққа қызмет көрсету орталығына барып, қысты күні тоңып, кезекте тұрудың қажеті жоқ. Оны сіз үйден шықпай-ақ egov.kz сайты арқылы өтінім бере аласыздар. Яғни ЭЦП-ыңызды, электронды цифрлы қолтаңбаңызды аласыздар. Осы сайт арқылы сіз барлық шектерді көре аласыз. Яғни сіз ол кестеде өзіңіздің жасыңызды жазып, барлығы автоматты түрде сізге көрсетеді. Осы зейнетақы қорынан сіз ақша ала аласыз ба, ала алмайсыз ба, ала алатын болсаңыз, үстінен қанша теңге алуға мүмкіндік бар, барлығы көрсетілет. Яғни бұл сайт толығымен халық үшін оңтайланып, түсіндіріліп қойған. Сондықтан міндетті түрде электронды цифрлы қолтаңба арқылы кіруге кеңес беремін. Бірақ жеке зейнетақы қорында қаражатты жұмсауға барлық салымшыға бірдей рұқсат етілмейтін де ескерткім келеді. Ақшаны алатын адамның жасына және жиналған қаражатына сай шектеулер бар. Мәселен, 20 жастағы азаматтың шотында 1 миллион 700 мыңнан астам ақшасы болу керек. 30 жас болса 2,5 миллион, 40 жас болса 3 миллион 420 мың теңге, ал 50 жас болса 4 миллион 470 мың теңге деген сияқты. Барлық әрбір жасқа өзіндік шектеулер бар. 59 жастан асқан азамат үшін 5 миллион 560 мың теңге қажет. Әр жасқа байланысты шекті мөлшерді толық, жаңа айттым, сайттан да көруге болады. Яғни осы талаптарға сәйкес келетін азаматтар ғана қаражатты ала алады. Тағы да бір ескертетін жайт, шекті мөлшермен асқан соманы ғана пайдалана аласыз. Мынандай да жағдай болуы мүмкін. Отбасыда 2-3 адам тұрады, әке, шешесі, ата, баласы дегендей. Оларда да шектік соманың барлығын асып жатса, солардың да барлығын біріктіріп, осы үй алуға, жұмсауға болатын ескерткім келеді. Құрметті көрермен, осы мен бүгінгі бағдарламамызда өз мәресіне жетті. Келесі бағдарламада, яғни ертең, бақытты отбасы, және де шаңырақ бағдарламасында қандай өзгерістер болғанын туралы айтамыз. Сонымен қатар, 2021 жылдың 1 қаңтарынан бастап, зейнетақы, жәрдемақы, әлеуметтік төлемдер қалай өзгергенін де айтып береміз. Қош, сау болыңыздар!